Барлықтарыңызға сәлем, сіздермен Нурикс. Бүгін бізде Человек-слон фильмі. Фильмнің басында бізге пілдің әйелді теуіп құлатқанын көрсетеді. Әйел қиналып айқайлап жатыр. 19 ғасырдың соңы. Ұсқынсыздар шоуы гастроліне атақты лондондық хирург Фредерик Тривз келді. Дәрігер тыйым салынғанына қарамастан ішке кіріп, басты экспонатты, яғни піл адам аталатын адамды өз көзімен көруді қалайды. Өкінішке орай Фредериктің қалауы орындалмады. Өйткені полицейлер мен адамгершілігі бар қонақтар Бейтс аталатын шоу қожайынына піл адамды келушілерге көрсетуге тыйым салды. Бейтс, бұл байғұс басқа енді қалай тиын табады деп қарсыласып көрді. Себебі цирк піл адамның нан табатын жалғыз жол еді. Алайда полицейлер мен келушілерді бұл қызықтырмайды. Келесі күні хирург ота жасайды, және процедура кезінде кабинетке бір бала келіп, дәрігерге керек адамын тапқан жеткізеді. Көп ұзамай Фредерик адам тұруға жарамайтын ес күйде Бейтспен кездесіп, піл адамды көрсетуін сұрайды. Фредерик ақысын төлеген соң, Бейтс оны өз шоуының басты жұлдызы піл адамның бөлмесіне әкеледі. Көрсетер алдым Бейтс 4 айлығында бұл адамға жүкті кезінде анасы пілдерге тапталған деп сөзін әртістік манерада жеткізеді. Сосын Фредерик түрі ұсқынсыз адамды көреді. Жігіттің бет-әлпеті оны қатты таңғалдырады. Көрсетілімнен соң дәрігер Бейтске төлеп, ұсқынсыз адамды ауруханасына келуін сұрайды. Келесі күні байғұс жігіт ауруханаға келеді. Ешкім оның ұсқынсыздығын көрмес үшін басына қап киіп алған. Фредерик жігітті өз кабинетіне әкелді. Сосын оның жағдайы ғылыми түрде қарағанда қызық екенін жеткізеді. Бейтс Джон Мерик деп таныстырған адамға Фредерик көкейінде мазалайтын сұрақтарды қойды. Күтпеген жерде кабинетке доктор Тривздің әріптесі кіріп, ерекше адамды көзі шалды. Фредерик бұл туралы әзірше ешкімге айтпауын өтінеді. Кабинетке оралғасын дәрігер қорыққаннан бұрышқа тығылған пациентін көрді. Сосын оны зерттеуге көшеді. Дәрігерлер жиналысында Фредерик Тривз өзінің ерекше пациентін көрсетеді. Джон Мериктің жасы 20-дан сәл асқан. Оның сол қолынан басқа денесінің барлық жерін ісік басқан. Ал омыртқасы қатты бүгілген, басы сұмдық деформацияға ұшыраған. Оң қолы сол қолынан үлкен және жұмыс істемейді. Ер адам сөйлемейді. Барлық айтылған жағдайларға сәйкес ақыл есі кем болуы да мүмкін. Дәрігерлер өз көзіне өздері сене алмауда, себебі бұндай адамды олар ешқашан көрмеген. Джон Мерик өз қожайынына оралды және ұзаққа жоғалып кеткен үшін таяқ жейді. Келесі күні Бейтстің қоластындағы бала дәрігерге келіп, Джонның қиын жағдайда екенін жеткізеді. Бейтс алдына келіп тұрған Фредерикке Джонды сүрініп құлады деп өтірік айтады. Алайда дәрігер Джонды тексеріп жатып, Бейтстің алдап тұрғанын бірден түсінді. Фредерик Джонның не үшін отырып ұйықтайтынын сұрайды. Бейтс оған үлкен басының кесірінен басқаша ұйықтай алмайтынын айтады. Ал егерде жатып ұйықтайтын болса, өледі. Фредерик Джонды емдеуге жіберуін өтінді. Бейтс қарсы болды, бірақ дәрігер оны көндіре алды. Фредерик Мерикті жасырын түрде ауруханаға кіргізіп, жеке палатасына жатқызды. Алайда іштегі персонал мен аурухана басқарушысы бұл туралы бірден біліп қойды. Бастық жоғарыдағы пациентке тамақ апара жатқан Фредерикті ұстап алады. Басқарушы жеке сөйлесу үшін оны өз кабинетіне шақырады. Фредерик ақталып жатқанда, медбикенің бірі бастықтың бұйрығымен жоғарыдағы пациентке түскі ас апарады. Джонды көрген ол қатты шошиды. Қыздың шыңғырған даусын естіген Джон ерекше пациент туралы алдын ала ескертпеген үшін кешірім сұрайды. Джим есімді түнгі аурухана күзетшісі байқаусызда шатырдағы Мерикті кездестіреді. Ол да таңғалғанын жасыра алмады. Джим мұнда достарын шақырғысы келеді. Олардың да бұл бейнені көру үшін. Палатада Фредерик Джонмен сөйлесу үшін айтқан сөздерін қайталауын өтінеді. Джон папугай секілді бәрін қайталап шықты. Көп ұзамай ауруханаға Бейтс келіп, Джонды қайтаруын бұйырады. Хирург бірден бас тартып, оның Джонға қамқор бола алмайтынын жеткізеді. Оған тек жігіттен пайда тапса болды. Аурухана бастығы Фредериктің жағына шыққанда, Бейтс ойыншығын қайтара алмастан ашуланып кетіп қалады. Басқарушы мистер Каргым келесі күні Джонмен таныстыруын өтінді. Келесі күні Фредерик Джонды кездесуге дайындап жүріп, бір-екі ауыз сөз жаттатпақ болады. Бастық келгенде Джон Фредерик айтқан сөздерді жатқа айтып береді. Мистер Каргым пациенттің алдын ала дайындалғанын көріп, ол мен адам секілді сөйлесе алмайтынын түсінеді. Хирург пен бастық палатадан шықты. Бастық оған ақыл есі кем болғандықтан, оны бұнда ұстауға болмайтынын жеткізеді және тездетіп ауруханадан кетуі қажет. Бір кезде Фредерик есіктің сыртынан Джонның Библия кітабындағы үзіндіні айтып жатқанын естиді. Ол бастықты шақырып, бірге палатаға оралады. Таңғалған дәрігер одан бұны қайдан білесің деп сұрайды. Джон оған Библияны оқығанын жеткізді. Бастық Фредерикті өз кабинетіне шақырды, сосын кетіп қалады. Джон Фредерикке оқу мен жазуды үйренгенін айтады және қорыққандықтан ешкіммен сөйлеспеген. Мистер Каргым бұл жігіттің тағдырының қандай қиын болғанын елестете алмайды. Көп ұзамай жергілікті лондондық газетте Мериктің қайғылы өмірі туралы мақала жазылады. Газет атақты актрисаның да қолына тиді. Джонның тағдыры туралы мақала оның жүрегіне жетеді. Жас жігіттің ұсқынсыз болғаны сонша, барлығы оны көре салып бақырады. Алайда ол білімді, әдеп-ғұрыпты сақтайды, тіпті талғамды көрінеді. Актриса бұл джентльменмен тездетіп танысуды қалайды.
Күзетші Джим де бұл мақаланы оқыды және паптағы адамдарға белгілі бір сомаға құбыжықты көрсете алатынын жеткізеді. Сол түні Джим ішіп алған әйелмен Джонның палатасына кіреді. Оны көрген әйелдің көзі шырасынан шығып кете жаздайды. Тривз Джонды үйге қонаққа шақырып, әйелмен таныстырады. Әйелдер қауымынан алғаш рет мейірімділік сезген Джон көз жасын ұстап қала алмады. Шай ішіп отырғанда жігіт Фредериктің балалары мен туыстарының суретін байқайды. Сосын өзінде бар жалғыз суретті көрсетеді. Бұл анасының суреті. Әйел Джонның анасының сұлулығына таңғалды. Джон болса анасына ең үлкен өкініш болған үшін қиналады. Фредериктің әйелі сүйе білетін ұл ешқандай анаға өкініш болмайтынын жеткізді. Осыдан соң Джон анасын тауып, жақсы достарын көрсеткісі келетінін айтты. Мүмкін сол кезде ол да мен секілді жақсы көре алады деп ойлайды. Кейін біз Джонның палатада бос жатпай, терезенің алдындағы қасиетті Филипп шіркеуінің макетін жасап жүргенін көреміз. Медбике оның өнеріне сүйсіне қарады. Тривз келгенде Джон отырып емес, басқа да адамдар секілді жатып ұйықтағысы келетінін айтады. Ол дәрігерден бұл мүмкін бе деп сұрады. Фредерик, сенің ауруыңа ем табылған жоқ. Біз тек саған қамқорлық көрсете аламыз деді. Бірнеше күннен соң Джонға қонақ келді. Бұл атақты актриса Мисс Кендалл. Актриса сыйлық ретінде өз суретін табыстады. Джон сыйлықты анасының суретінің жанына қояды. Әңгіме кезінде әйел Мериктің өмірінде театрда болмағанын біледі. Сондықтан оны шақырады. Кейін әйел оған Ромео мен Джульеттаның кітабын береді. Джон кітапты қолына алған бойы оқи бастады. Және бұл ісіне тәнті болған актриса мақтауын білдіреді. Әйел оған, сен піл адам емессің, сен Ромеосың деді. Барлығы актриса мен Джонның кездесу туралы оқуда. Және жоғарғы қоғам өкілдері Мерикпен кездесуді трендке айналдырады. Джонды қарайтын бас медбике Фредерикке қонақтар туралы наразылығын білдірді. Қонақтардың ешқайсысы жеркеніштерін жасырмайды. Олар тек жақындарын таңғалдыру үшін келіп жүр. Джон бұрын қандай сайқымазақ еді, әлі сол. Бұдан кейін Фредерик Бейтстан еш артықшылығым жоқ деп өзін кінәлай бастады. Басқару кеңес жиналысында Джон Мерик талқылануда. Кейбіреулері Джонның ауруханадан кетуін қаласа да, Уэльс ханшайымы келгенде бірден ойлары өзгереді. Ханшайым патшайым жазған хатты оқыды. Хатта Британияның байғұс ұлдарының біріне осыншама қамқорлық көрсетіп отырған аурухана басқармасына патшайымның ризашылығы жазылған. Осыдан соң барлығы Джонды қалдыруға бір ауыздан келіседі. Басқарушы Каргом Джонға ресми түрде Лондондық ауруханаға түскенін жеткізеді. Енді бұл бөлме жігітке тиесілі. Джонның енді өз үйі бар. Бұған ол қатты қуанышты. Оған қоса Джонға денеге күтім жасайтын құрал табысталды. Түнде күзетші Джим ұсқынсызды көруді қалайтындардан ақша жинайды. Сосын сауында масында ертіп Джонның бөлмесіне әкеледі. Көрермендердің арасында Бейтс та жүр. Топ бөлмеге кіріп Джонды мазақ қылады. Ойларына келген істеген соң айнаны шығарды. Джон өзінің ұсқынсыз бет-әлпетін енді көріп жатыр. Мазақтау біткен соң топ тарайды. Джим тапқан ақшасының азғантай бөлігімен бөлісті. Джим кеткесін ішке Бейтс кіреді. Таңертең мистер Тривз Джонның бөлмесінің шашылып жатқанын көріп, бірдеңе болғанын түсінді. Хат тасушы дәрігерге түнде не болғанын айтып, ұйымдастырушыны ұстап береді. Фредерик Джимге келіп, Мериктің қайда екенін сұрайды. Джим білмейді екен. Ашуланған Тривз оған шабуылдайды. Ал бас медбике күзетшіні жұмыстан шығарып жібереді. Фредерик Бейтстің үйіне келді. Іште ешкім жоқ. Келесі сценада бізге жер-жерді аралап жүрген ұсқынсыздар циркін көрсетеді. Бейтс мұнда сүйікті экспонатын көрермендерге паш еткіле жатыр. Бір кезде Джон өзін жайсыз сезінеді. Көрермендерге бұл ұнамады. Ашуланған Бейтс оны клеткаға қамап тастайды. Топтың басқа мүшелері Джонды аяп босатады. Сосын айлаққа жеткізіп, Англияға апаратын кемеге мінгізіп жібереді. Джон кемеден пойызға мініп Лондонға жетті. Келе салысымен Джонның артына жергілікті бұзақылар түседі. Басқа да адамдар Джоннан қорқып, бетпердесін шешіп алады. Шошынып, масқара болған халық оны қоршап тығырыққа тірейді. Джон ашуланды. Ол, мен жануар емеспін, мен адаммын деп айқайлап, мұңын шағады. Дер кезінде полиция келіп Джонды құтқарды. Сосын оны ауруханаға жеткізіп, Фредерикке табыстайды. Джонды театрға шақырды, және қойылымды Уэльс ханшайымының жанында тамашаламақ. Қойылым басталды. Бұл Джонды шынымен де таңғалдырды. Спектакль аяқталған соң сахнаға мисс Кендалл шығып, бәрінің көзінше бұл қойылымды Джон Мерикке арнайтынын жеткізеді. Джон орнынан тұрғанда көрермендер қол шапалақтайды. Түнде Фредерик Джонға қайырлы түн тілеп, бөлмесіне кетеді. Джон макетпен жұмысын аяқтап, өз есімін қалдырды. Сосын бәрі аяқталды дейді. Джон арқасымен жатып ұйықтамақ. Соңғы рет бұлай бала кезінде ұйықтаған болатын. Бұлай ұйықтау өлімге әкеледі. Бірақ Джон бұны әдейі жасайды. Себебі қарапайым адам секілді ұйықтауды көптен армандаған еді. Түсінде тастап кеткен анасын көрді, және ешқашан оянбайтындай болып, мәңгіге ұйықтап кетеді. Достар, осымен фильм аяқталды. Егер де